Болды ма? Құрметті Қасым-Жомарт Тоқаев, сіздің мемлекеттік Армения машинасын заңдастыр деген бұйрығыңызға байланысты біз Ақтау халқы, Маңғыстау елі соңға келдік. Соңға келгенде машиналарыңды криминалисттен өткіз деді. Өткіздік. Арғы бетке вопрос жібердік Грузияға, Арменияға. Вопросымыз келді. Ал енді келсек, 215 мың теңге ақша төлейміз, нөмірімізді заңдастырып бер десек, бізге осындай халыққа Арменияға барып келіңіз. Біз Армения түгіл Ақтауда адасатын адамбыз. Біз Арменияға қалай барамыз? Бізге сізден көмек. Арменияның машинасын заңдастырып беруіңізді жаңағыдай сайттардан, нелерден, сол беттен учеттан шығарып беруіңізді сұраймыз. Халықтың талабы солай. Солай ма? Солай. Біз Арменияға мына халықты сеңделтіп жүргізбен, осы жерден бір неден бітетін болсын. 21 ғасыр дамыған елдің 21 ғасырда жаңа Қазақстан, жаңа Қазақстанды құруға сіз талап етіп жатсыз, біз соның үлесіміз, суға сіз талап етеміз. Талап етеміз. Талап етеміз.